Менің жүрегімдегі мектебім, асқақ армандармен біте қайнасып жатқан мақсаттарым. Сен де бір кірпіш, дүниеге кетігін тап та бар қалан деп Абай атамыз айтқандай, болашақта біздің шәкірттеріміз осындай қиын кезеңдерде отанымызға, елімізге, қоғамға өз үлестерін қосып, дамыған елдермен бәсекелеске түсіп, алдыңғы қатарлы бір-бір ғалым атану, ұстазынан шәкірті озардай озат білімді шәкірт тәрбиелеу – бұл менің мақсатым. Мұғалім ең жауапты міндет орындайды, ол адамды қалыптастырады демекші, әріптесіміз Нұртаева Сандуғаш жеке тұлғаны, тұлға бойындағы қасиеттерді қалыптастыруда аянбай еңбек етуде. Ол үшін өзінің бойында креативтілік, жан жақтылық, ізденімпаздық қасиеттерін дарыта білген, шәкірттеріне шуағын шашып, қанатының астына ала білетін кемел ұстаз.